Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен мен, Нұрасыл Азат және Біліп жүр арнасы. Бүгінгі видеода жануарлар неше күн тағамсыз жүре алатынын анықтайтын боламыз. Кеттік! Жануарлардың әрқайсы әрқандай тамақ жейді. Оны әрқайсыңыз білетін шығарсыздар, ал олар неше күн тамақсыз жүре алатынын білмеулеріңіз мүмкін. Қос аяқтар, олар тышқан тәріздес жануарлар, олар 4 күн тамақ жемей жүре алады екен. Керіктер, олар азықсыз 5 немесе 7 күн шыдайды екен. Пілдер, пілдер тамақсыз 7 күн, яғни 1 апта жүреді екен. Қасқырлар, қасқырлар азықсыз 10 күн шыдайды екен. Арыстандар, аң патшасы 12 күн тамақ жемей жүреді екен. Жолбарыстар, бұл мысық тұқымдас жануарлар 14 күн өз азығын жемей жүреді екен. Мысық, бұл үй жануары 20 күн азықсыз шыдайды. Ал біздің киелі жануарымыз жылқы, ол да 20 күн шыдайды екен. Кесіртке мен шегіртке 30 күн, яғни 1 ай шыдайды екен. 7 қазынаның бірі ит 38 күн жүреді екен. Акула, бұл су жануары 70 күн азықсыз жүре алады. Аю, аю азықсыз тура 100 күн шыдайды. Тасбақа өрмекші 1 жыл азықсыз өмір сүреді. Қолтырауын 3 жыл ешқандай тамақ жемей жүреді екен. Достар, осы видеода қай жануар ұнайды, соны комментарийға белгілеп жазып кетіңіз. Ал бүгінгі видеомыз осымен аяқталды. Жануарлар әлемінде кездескенше.